Иисус Христостың адай өкілері. Ол Давидла Авраамның қалдығы. Авраамнан Исаак туылған, Исаактан Яков туылған, Яковтан Иудала оның қарындаштары туылған. Иуданың үйі болған Фамардан Фарес Лазара туылған. Фарестан Есром туылған, Есромнан Арам туылған. Арамнан Аминадав туылған, Аминадавтан Наасон туылған, Наасонның Салмон туылған. Салмонның үйінің Рахавтан Воос туылған. Воостың емені Руфтан Авид туылған, Авидтан Есей туылған. Есейдан Давид хаан туылған. Давид хаанан Соломон туылған. Соломонның енесі дезе Урияның башқыдағы үйі болған. Соломонның Роваам туылған. Роваамның Авия туылған. Авиядан Асаф туылған. Асафтан Иосафат туылған. Иосафаттан Иарам туылған. Иарамнан Озия туылған. Озиядан Иофам туылған. Иофамнан Ахаз туылған. Ахастан Езекия туылған. Езекиядан Манасия туылған. Манасиядан Амос туылған. Амостан Иосия туылған. Вавилон жеріне көшірердің озо Иосиядан Иакимле оның қарындаштары туылған. Вавилонға көшірген соңында Ехониядан Салафиил туылған. Салафиилдан Зоровавел туылған. Зоровавелдан Авиуд туылған, Авиудтан Елиаким туылған, Елиакимнан Азор туылған, Азордан Садок туылған, Садоктан Ахим туылған, Ахимнан Елиуд туылған, Елиудтан Елиазар туылған, Елиазардан Матфан туылған, Матфаннан Яков туылған, Яковтан Марияның еш нөкөрі Иосиф туылған. Мариядан Христос дейтін Иисус туылған. Анайдарда Авраамнан ала Давидке жеттіре бастыразы 14 түйе. Давидтан ала Вавилонға көчіргеніне жеттіре база 14 түйе. Вавилонға көчіргенінен ала Христосға жеттіре база 14 түйе.